Сәлем оқырман. Мөлдір мен Мұса таныстықтары тоқтағанын жариялады. Ортақ шешіммен мінездеріміз келмейді деген екеуі желіде. Мұса болса оған бір көңілі түсіп қалмады ау. Бүгін болса Мадинаның қасынан шықпай қоймады. Екеуінің арасында не бар? Мұса болса Мөлдірмен болған ара қатынасты Мадинамен талқылауға келдім деп қалды. Солай ма, қалай ойлайсыз? Мөлдір екеуміздің арамыздағы әңгімені айтып сырласып отырмыз ағайындар. Не болды, қалай болды? Қатты қалжыңбас Мұса. Қатысушы қыздармен әрі қарай ойнауда, бүгін эфирде айтқанда бір сөзінде. Әркімде бір вариант болады деді ме? Сол үшін ара қатынас құра алмаймын дегені бар. Ал Мөлдірмен шынымен де мінездері келмеген секілді. Көрініп тұрды ғой негізі келмейтіні. Жазғандары қаншама? Кім білсін, мүмкін ойын өзгертіп қайта эфирге келетін болар Мөлдір. Мұса таныстық тоқтағаны туралы эфирде айтамын деп қоймайды. Қалай ойлайсыздар? Қатты алаулап тұрған сезімді көргенде жоқпыз негізі араларынан. Мұса да Мөлдірде қатты тырыспағанда секілді. Мөлдір бір сөзінде айтқан Димашқа, менің типажыма келмейсін. Бірақ бүгін болса қосылайық парақшасында әлі де тырысып көремін деген сөздері болды. Бірақ оған Мөлдір келе қоймас. Мөлдір эфирге келе ме? Әлде сол видеода нақты сөзін айтты ма? Көп комментарийларда Мөлдірге бекер келдің дегендер жетеді. Сіз қалай ойлайсыз? Оқырмандардың пікіріне көшейік. Мөлдірдің жобаға келуі қате. Мақ керек болса өзі артынан жүріп тауып алып сөйлесін. Эфирде айтыпты, естіп келдім деген не сөз, сықырып шақырып алған сияқты. Қыздар өз қадірлерін уже жоқ. Мөлдірге қуаныштымын, әдемі қыз жерде қалмайды. Ал Мұса мінезін өзгертпесе ешкіммен сөйлесе алмайды. Құмның арасынан ұн қатпайтын қыз тапсын. Мұса жақсы жігіт, Мөлдір ақыры басы тазға жолғасын. Өзімді ақылды қыз деп ойлағанмын, Мұса молодец дейді. Сізде ойыңызды жаза кетіңіз.